Мәслихат депутаты қандай болу керек? Бүгін осында ятаумен жар көрген кітаптың тұсауы кесілді. Салалық баспаны Қазақстан мәслихаттар депутаттары бірлестігінің төрағасы Төлеубек Мұғашев пен политехнолог Абылайхан Қалназаров жазған. Авторлар туынды жергілікті өзін-өзі басқару мәселелерін шешудің жаңа әдістемесіне айналады дейді. Сондай-ақ жас депутаттардың өз сайлаушыларымен етене жақын болуына бағыт бермек. Салтанатты шарадан соң мәслихаттар төрағалары президент жолдауындағы жергілікті мемлекеттік басқарудың рөлін арттыру жөнінде ой бөлісіп, өзара тәжірибе алмасты. Мәслихат білімді, білікті, күшті іскер болу үшін оның депутаты сондай болу керек. Сол салада біз мұны тереңнен бүгін қазір талқылаймыз. Депутаттарды қалай білім беру, қалай үйрету, қалай тәжірибе алмасу, өзіміздің ғана емес, өңірлердің бір-бірімен, шетелдің де тәжірибесін. Озықты тәжірибелерді бәрін талқылап, осындай бір бағдарлама қойып отырмыз алдымызға.